Егемен елдің айбыны әскер, басты белгісінің бірі шекара. Егемен ел болғалы шекара шебін нығайтуға кешенді жұмыстар атқарылып келеді. Қырғыз елімен көршілес жатқан Жамбыл облысында да маңызды бағыттар бар. Заман талабына сай бейімделіп жатқан шекара бөлімшесінің бірі Қордай ауданындағы Еңбек бөлімшесі. Халқы тығыз аумақта күні-түні қас қақпай қызмет ететін сарбаздар жайлы Ардақ Сапиболла баяндасын. Шекара шебінде жүру әркімге бұйырмас бақ. Осылай деген шекарашылар жылқымалымен етене жақын болып, саққылақ иттердің де күтіміне жіті көңіл бөледі. Бүгінде Еңбек шекара бөлімшесінде арнайы ішшіл саққылақтармен жұмыс жасайтын кинолог мамандар да бар. Мемлекет шекара бойында бір зат көреме, ит міндетті түрде отырып, нұсқаушы үріп, көрсетіп белгі Сол үшін нұсқаушы мен иттің арасындағы байланыс өте жоғары болу керек дейсіз ғой. Әрине. Ал енді олардың тамақтану кестесі қалай жүреді? Иттің тамақтануы күнделікті. Айта кетейік, бүгінде шекара сызығында жүрген жауынгерлерге барлық жағдай жасалған. Олар ыстық тамақ, жылы киім кешек пен қатаң қамтамасыз етілген. Осы орайда шекарашылар өткен жылдың өзінде шекара сызығын кесіп өтпек болған 3 күдіктіні құрықтапты. Шекара бөлімшесі өткен жылдың қорытындысы бойынша басқарма бөлімшелер арасында қызметтік жауынгерлік іс әрекет қорытындысы бойынша жүлделі орынды иеленді. Ағымдағы уақытта шекара бөлімше шекарашылары мемлекеттік шекара бұзудың 3 дерегін алдын алды. Мемлекеттік шекара бұзудың алдын алу мақсатында ауыл тұрғындарымен тығыз қарым-қатынас орнатылып, елді мекен тұрғындарына шекара қызметтің заң талаптарын жеткізіп түсіндіріп отырамыз. Сондай-ақ шекарашылар белгіленген тәртіп бойынша нарядқа түседі. Олар қызметтен бос уақытта спортпен айналысып, салауатты өмір салтын ұстануға көңіл бөледі. Ардақ Сапибулла, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат, Қордай ауданынан.